Ё-моё, мә, ноутбук қарай бердім, шаршап кеттім. Ё, ах ты, видеомды сап тастайыншы тез тез. Ё, тез тез сап тастайыншы, көзім ауырып кетті ше. Опа, жүктеп қойдым, болды. Енді звондап жатыр ғой маған житель. Алло, житель, че там, не болды? Е, Нұрасыл, құдық жаққа келші. Құдық жаққа? Не дедің, естімей қалдым дұрыстап. Нұрасыл, құдық жаққа келші. Житель, неге? Мен грядка жинауға шығып жатырмын. Құдыққа келсең, бірдеңе көрсетеміз. Ой, ё-моё, азанмен істеді ғой. Ё-моё, азанмен құдыққа келші дейсің, грядка жина. Ё, че там, жительдер, не істеп жатырсыңдар? Гряд, ей, мынаның астына құдыққа тұрып алыпсыңдар жиналып бәрің. Не болды, жительдер? Е, айтпақшы, сен ба, житель, шақырған? Иә, мен. Құдықты кім жауып қойды? Біз, мен емес әйтеуір. Мә, мен айтпақшы, біздің үйде су таусылған еді, енді су аламын ба деп жатқан едім, құдық жауып қойған ше. Мақұл, жительдер, өздерің шешіп алыңдар демекші едім. Менің де қазір, күте тұрыңдар, жительдер, как көремін. Мерге айтпайсыңдар ма? Айтпақшы, мер істеп берер еді ғой. Мер қалаға кетіп қалған. Мер қалаға кетіп қалған. Все, как потом, как, күте тұрыңдар, грядка жинап болып потом істеймін. Мә, как көру керек қой ананың астын. Ё-моё, ё-моё, бұл ауылда, бля, хотя бы картошка егілетін грядка менікі шығар бүткілінікі, әйтпесе, достар, бүткілінікі, әйтпесе не ғой, морковь қой, морковь, сәбіз. Мә, тез тез жинайық та, еткізіп тез тез жинап тастайықшы. Ё, осы видеомның 2 минуты осы грядка жинаумен өтеді ше. Ё, 2 минут бойы жинаймын. Мә, опа, 2 минутта қайта қазір сәл тез біткен сияқтымын бұл грядканы ше. Мә, не болып жатыр екен негізі? Бля, азанмен осындай бәлелерін дайындап тұрады жительдер ше. Мақұл, тез барып көрейік та. Анау құдықтың асты жауылып қалған, иә. Ё-моё, айтпақшы, видео қосып тұр екен ғой, видео бастап жіберейікші. Хей, йо, барлықтарыңызға сәлем, достар! Сіздермен бірге мен, Нұр KZ. Қалайсыздар? Короче, достар, мен оралдым видео түсіріп. Короче, азанмен тұрсам, мынау грядканың асты, ай, грядка дей беретін болдым ғой. Ё, құдықтың асты жауылып қалыпты. Жительдер енді мені шақырып жатыр. Бүткіл затымды алып алайыншы, достар. Морковь дегендерді тастап кетейін, телефонды да тастай салайын, кейін мотыганы тастай салайын, болды. Енді сол жительдер азанмен шақырды, енді соған баратырық, достар, енді сол азанмен баратырық. Ал сіздер видео басталмай жатып каналға тіркеліп, лайк басып, комментарий жазып кетің. Енді кеттік, көрейік біз. Жительдер, қашын, қашыңдар, қашыңдар! Артур, житель, житель, шықшы! Шықтың ба, житель? Е, болды. Қазір, жительдер, астын қазып көретін боламын не болып жатқанын. Ё-моё, тастар ауыр ғой. Ё, тастар қатып қалған ғой. Опа, мына жаққа бір шығатын нәрсе істеп қояйықшы қазір, жительдер. Е, мақұл, істемей ақ қояйықшы. Хотя бы не бар? Мынаны кім жауып тастаған? Ё, кім жауса да бас істемей ма, бірдеңе ғой. Мақұл, достар, тез тез, көп сөз. Ей, не мынау, достар? Жительдер, е, жительдер, мынаның астындағы сендердің сундуктарың емес па? Жоқ, Нұрасыл, бұл біздің сундуктар емес. Е, житель, көріп тұрған шығарсың, сундукта тұр. Иә, Нұрасыл, көріп тұрмын ғой. Кімдікі ол? Білмейді екенмін. Ё, бір, ойбай, без обид, житель. Короче, бір ұры біздің ауылға тығып кеткен ау осыны. Не болса да, жительдер, көретін боламын, алып көремін. Жительдер, күте тұрыңдар, бөлісіп аламыз. Өзінен көрсін ұры, біздің ауылға жасырып кеткен. Не бар? Ё-моё, не деген көп ақша мынау! 64, 64-те төрт стак. Ё-моё, 64 стак алмаз. Ё, жительдер, ё-моё, мына жақта сендердің ұнататындарыңнан басқа маған ұнайтын заттар шығып жатыр, жительдер. Ё-моё, мына жақта көп қой, ё-моё, сундуктар. Мыналарды сындырып тастайын енді, достар. Мә, тез тез астыларын қаза, достар. Мен осы ғана ма деп ойласам, мынау қуады екен ғой мынау, жительдер. Кім тығып кетсе де, от души. Ё, уже қанша сундук шықты? Төрт сундуктан көп шықты. Алтын, золото, ё-моё. Мақұл, достар, тез тез жинап алайық, көп сөйлемей. Короче, жительдерге ары қарай жоқ деп айта саламын ба? Ей, мақұл, көреміз ғой, потом көреміз. Ё, мына, ё-моё, мынау не жер? Мен астыға шіли кетіп қалдым, достар. Алтын, золото. Ё-моё, мен баймын ғой, короче. Мыналар не жерлері? Білмейді екенмін. Короче, енді төбеге шығайық енді. Жительдермен бірдеңке істерміз. Ё-моё, сонша астыға қазып, белім ауырып кетті. Ах, басыма тас құлап кетті ғой бағана, достар, көрген шығарсыздар. Басыма тас құлап кетті, бірақ анау шлемім ұстап қалды. Ё, жительдер, короче, тапқан нәрсенің бәрін қояйын ба или өзім алайын ба жартысын? Е, Нұрасыл, бәрін қойсай. Мақұл, міне, мынандай алтын, алтын таптық. Мынандай жер астынан көп алтын тауып алдық, достар. Ненің астынан? Грядканың астынан дейсің. Нахер болды, осынша алтын таптым. Кейін сундуктан алты сундук па таптым, мынаған сияды. Короче, мынанша зат таптым. Кейін ол жақтан алғанымның бәрін қойып кетемін, дос, жительдер. Не алдым, соның бәрін қойып кетемін, короче. Ей, меч менікі, айтпақшы. Короче, жительдер, өздерің шешіп алыңдар, менің қатысым жоқ. Короче, менің қатысым жоқ. Давайсыңдар, жительдер, тағы басыма бәле керек емес, давайсыңдар. Е, Нұрасыл, келсей, бөлісіп аламыз. Ей, жоқ әлі. Ей, мақұл, жоқ әлі емес, мақұл, керек емес, менің қатысым жоқ бұл іске. Ай, ертең бір бірдеңке болып жүрсе, менен көреді тағы. Кетіңдер бар, қатысым жоқ менің. Ё-моё, достар, менің үйлерім қай деп ойлайсыз, қай жақта деп сұрақ қойып жатқан шығарсыздар, иә. Мен ол ауылдан кетіп қалғанмын, достар, басқа өзімнің басқа ауылыма келгем. Болды, достар, заттарымды салып қояйын, видеомды аяқтаймын. Болды, қазына тауып алдық бүгін, иә. Бүгін грядка, ай, грядка дей беретін болдым ғой. Ё, колодецтің артынан, астынан бүгін қазына тауып алдық па? Ненің, короче, жительдер, бірдеңке қыласыңдар өздерің. Е, келсей, Нұрасыл, бөлісіп аламыз. Қойшы. Короче, бүгін, достар, астынан, құдықтың астынан қазына тауып алдық па? Ё, құдықтың астына кім жасырып кетеді оны, ё, сонша қазынаны? Мақұл, достар, осымен мен видеоны аяқтаймын. Короче, достар, түсінбей жатқан шығарсыздар үйім қай жақта деп. Менің үйім мына жерде тұратын үйім. Мен ол ауылдан кетіп қалдым, достар. Ё, ол ауылдан кетіп қалдым. Ей, босқа кеткен жоқпын, достар, уақытшаға басқа ауылға тұрып тұруға кетіп қалдым мен. Достар, сіздермен болған мен, Нұр KZ. Бүгінгі видео ұнаған болса, арнаға тіркеліп, лайк басып, комментарий жазып кетің. Қош, сау болыңыздар. Келесі видеоларда жолыққанша, келесі видеоларда жолыққанша, қош, сау болыңыздар.